Бүгін 100-ден астам қазақстандық азамат Астанадан Дубай қаласына ұша алмай, әуежайда бөгеліп қалды. Оның себебі араб әмірліктерін қою тұман басуында. Қазір жолаушылар үйлеріне тарап жатыр. Рейсті орындайтын Air Arabia компаниясы билет құнын өтейді. Ал демалыс орындары мен келіссөздерді туристік операторлар жүргізуі тиіс дейді жауапты ведомство өкілдері. Авиакомпания Air Arabia деген Астанадан және Алматыдан ұшу керек еді. Ол бүгін рейстерін деген жойды. Біздер Алматыдағы пассажирлерді Скат авиакомпаниясымен алып кеттік. Ал енді Астанадағы пассажирлер ұша алмай қалды. Бүгін кешке аэропортта пассажирлерін кездестік, прокуратураның азаматтарымен қастарында түсіндірдік ситуацияны. Қазіргі ақпарат бойынша Air Arabia деген 5 қаңтарға дейін жойып отыр, осының бәрі деген ұшатын авиарейстерді.